Жетісу облысында 90 отбасы баспаналы болып, 14 жаңа әлеуметтік нысан ашылды. Олардың қатарында медпункттер мен балабақшалар, мәдениет үйлері және спорт алаңдары бар. Өңірдегі Ақжол таяқпарды Меруерт Сабыртай жеткізсін. Ескелді ауданында 6 бірдей әлеуметтік нысан ашылды. Бірі жаңалық ауылындағы блокты модульді медициналық пункт. Жаңа орталықтың бір ауысымда 15 адамды қабылдауға мүмкіндігі бар. Сондай-ақ Қаратал және Қоңыр ауылдарында мәдениет үйі мен клуб ашылды. Ал Қарабұлақта спорт алаңы салынса, жалғыз ағашта әкімдік ғимараты қолданысқа берілді. Осы ауыл әкімшілігінде 20 жылдан артық жұмыс жасап келатырмын. Бұрынғы біздің ғимаратымыз ескі колхоздың ғимаратында орналасқан болатын жұмыс орнымыз. Ол жерде біз 4-5 мекеме отырдық. Жаңадан ғимарат салынды. Біз оған өте қуаныштымыз. Сондай-ақ Қаратал, Алагөл, Кербұлақ аудандарында 90 отбасы баспаналы болды. Оның 9-ы Кербұлақ ауданының тұрғыны. Олар ұзақ жылдан бері үй кезегінде тұрған азаматтар екен. Пайдалануға берілген 3 бөлмелі арендалық үйлердің жалпы алаңы 77 шаршы метр. Әр 15 ауылдық округте 8-9 үйден салынып жатыр. Жалпы 100 үй салып жатырмыз. Салам ашылығын берсе, қазан айының аяғына дейін сол 100 үйдің бәрін тұрғындардың бәрін қоныстандыратын боламыз, кілттерін беретін боламыз. Жаңадан ашылған нысандардың қатарында балабақшалар да бар. Атап айтқанда, Көксу ауданының Балпық би елді мекенінде 265 орындық, Панфиловтың Көктал ауылында 140, Кербұлақта 75, ал Ескелдіде 50 орындық мектепке дейінгі мекемелер пайдалануға берілді. Бұл балабақша 20-шы ғасырдың басында салынған болатын, яғни 1967 жылы салынып, бүгінгі күнге дейін жай ғана қаңқасы ғана тұрған Айшуақ бөбекжай бақшасы ашылып отыр. Бұл бөбекжай балабақшасы 50 орындық арналған, және де бұл жерде бүгінгі таңда 15 қызметкер жұмыс жасайтын болады. Өңірде керегесі қаланып, көпшіліктің қолданысына берілген нысандар бұл ғана емес. Аталған тізімді Кербұлақ ауданының Қоғал ауылында күрделі жөндеуден өткен мәдениет үйі де толықтырды. Меруерт Сабыртай, Мирас Анитов, Алматы арнасы, Жетісу облысы.